Жұмағали Батырлан дейді. Жаңадан келген оқушының шығармасы екен ғой. Қате-қате жазылған. Түзетсем дәптер қып-қызыл болады. Бірақ жазған шығармасы қандай керемет. Қиялын еткен шұқыр еді өзінің. Өзі сәл бұзықтау бала. Бірақ мынандай дарынымен одан болашақта бұйыртса жақсы маман шығады. Ең дұрысы сабақтан кейін бір сағат алып қап, мен оған грамматиканы үйретейін. Білім саласындағы басты мәселенің бірі ұстаздар жалақысының аздығы. Мен 2021 жылдың қаңтар айынан бастап мұғалімдердің еңбекақысын 25%-ға көбейту жөнінде шешім қабылдадым. Бұл мақсатқа алдағы 3 жылда қосымша 1,2 триллион теңге бөлінеді.